Салады салбырап, шаң шығармас жолдағы, сілкіне алмас жаңа, тұншығарсың сен дағы, сабыр қылсаң азырақ. Жазды күн шілде болғанда, жазды күн шілде болғанда, көкорай шалғын бәйшешек ұзарып өсіп толғанда, күркіреп жатқан өзенге көшіп ауыл қонғанда, шұрқырап жатқан жылқының шалғыннан жоны қылтылдап, ат айғырлар биелер бүйірі шығып ыңқылдап, суда тұрып шыбындап, құйрығымен шылпылдап, арасында құлынтай айнала шауып бұлтылдап, жоғары төмен үйрек қаз ұшып тұрса сымпылдап. Абай өлеңдерін бірге жаттайық челленджін Нұр-Сұлтан қаласының білім беру ұйымдарына жолдаймыз.